Мен Жамбыл облысы, Сарысу ауданы, Жайылма ауылының Әтеке би атындағы орта мектебінің 9-шы А сынып оқушысы Сәбит Сандуғашпын. Менің бұл жарысқа қатысуымдағы басты мақсатым өз туған өлкемнің тарихын танып білу. Тақырыбы туған өлке. Әркімге туған жері елі қымбат. Менің ойымша адам баласы үшін туған өлкесінен артық еш нәрсе жоқ. Себебі, бұл мен түгілі аялаған анамыз, әлпештеген әкеміз, туған туыс, жора жолдастың кіндігінен қан тамған туып өскен жеріміз. Менің туған өлкем Сарысу ауданы. Сарысу ауданы Жамбыл облысының орталығы болып табылатын Тараз қаласының батысында орналасқан. Шығысында Талас ауданымен шектеседі. Орталығы Жаңатас қаласы. Сарысу ауданындағы сауда кент және тоғыз кент ауылдары арқылы ежелгі жібек жолы өткен. Сарысу ауданының негізі Жезқазған облысының түгіскен жерінде, яғни қазіргі Жаңарқа аймағында 1928 жылы қаланған. Аудан Сарысу өзенінің бойында орналасқандықтан Сарысу деп аталған. Аудан Қызылқұм, Созақ, Шу аудандарымен бірге Сырдария округіне қаратылған. 1932 жылы ашаршылыққа шыдамаған халық төменгі Шу бойын жағалап Қаратау бойына ауды. Шұбырған халықтың аман қалған бөлігін халық комиссары Ораз Жандосов пен Жанайдар Сәдуақасовтар осы өңірге жетуіне ат салысты. Халық саудакент бойына тұрақтап қалды. Орталығы Байқадам болды. Сарысу ауданы Талас ауданына қосылып, 1962 жылы қосылу тиімсіз болғандықтан бөлініп кетті. 1967 жылы Сарысу ауданы құрылып, құрамына Мойынқұм ауданына кіретін Шығанақ, Қамқалы, Жайлаукөл совхоздары қосылды. Тәуелсіздік алғаннан кейін 1997 жылы Жаңатас қаласы мен Сарысу ауданы бірігіп, орталығы Жаңатас қаласы болды. Жаңатас қаласының құрылуына менің атам Бекмағамбет Сұлтанғазиев үлкен үлес қосты. Атам мал жайып жүріп, үйіліп тұрған көгілдір тасты күнде көреді екен. Тау кезіп жүрген геологтарға жолығып, тасты көрсеткен. Геологтардың ішінде Қаныш Сәтбаев та болған екен. Геологтар тастың фосфор екенін айтқан. Содан кейін үлкен орындар Шолақтау, Ақсай кендері ашылды. Тастың көп болу себебінен қала Жаңатас болып аталыпты. Қазіргі Сарысу ауданында Қазфат және ресейлік Еврохим компаниялары жұмыс жасайды. Жайылма, Байқадам секілді ауылдарында мал шаруашылығы мен егіншілік дамыды. Сонымен қатар ауданымыздан Асанәлі Ашимов, Сәуле Жанпейісова, Илья Шақанов, Пернебай Дүйсенбин, Тынышбай Рақымов, Қали Сәрсенбай, Ардақ Исатаева, Ықылас Түкенұлы, Дулыға Ақмолда секілді атақты адамдар шыққан. Сарысу ауданының тарихы да Қазақстан тарихының кішігірім құрамдас бөлігі екендігін ешкім жоққа шығара алмайды.